Жең үшінің жалғасқан жемқорлықты азайту үшін елімізде мемлекеттік сатып алуларды реттейтін жаңа орган құрылады. Бұдан бұлай мерзімді депозитінен мерзімінен бұрын ақшалған салымшыларға айыппұл салынуы мүмкін. Екі жылдан кейін ескі көлік иелері үшін ақылы жолдармен жүру құны 30%-ға қымбаттайды. Армысыздар, тікелей эфирде күнделік студияда Қайырбек Жайлыбекұлы. Қазақстан мен Ресейге кеңінен танымал кәсіпкер Жомарт Ертаев үйқамақтан босатылды. Бұл жайлы біздің арнамызға оның өзі хабарлады. Мәскеудің Пресне аудандық прокуратурасы шығарған жарлыққа сәйкес Жомарт Ертаев бүгіннен бастап еркін жүріп тұру құқығы берілді. Экстрадиции, я тебе полностью свободный человек. В настоящее время, да, я буду находиться на территории Российской Федерации. Айта кетейік, қазақстандық құқық қорғаушылар Жомарт Ертаевты РБК банктың директорлар кеңесінің кеңесшісі бола тұра реал аяқтықпен айналысты. Жалған кәсіпорындарды 80 миллион доллар банк несиесін алуға үгіттет деген күдікпен осы жылдың мамырында тұтқындаған еді. Ал еліміздің бас прокуратурасы оған 160 миллион доллар банк қаржысын жымқырды деген айыппен іздеу салған. Ал Экспо Астана 2017 ұлттық компаниясының бұрынғы басшысы Талғат Ермегияевке түрмеде жайлы жағдай жасағандар ісін тергеу жалғасуда. Астана қаласының нөмірі 2-ші аудандық сотына бүгін VIP сотталушының күйін күйттеп келген деген күдік келінген абақты басшылары келді. Нұрлан Әбен мен оның орынбасары Талғат Мұсаев қызметтік қылмысы былтыр прокуратуралық тексеру кезінде әшкерленген. Оларға қылмыстық кодексінің 362-ші бабының 4-ші тармағы бойынша лауазымдық өкілеттіліктерін асыра пайдалану дерегімен айып тағылып отыр. Сотқа куәгер ретінде шақыртылған колония қызметкерінің бірі Ақмарал Мырзағалиеваның айтуынша, 166-10 түзету мекемесінің жетекшілері Талғат Ермегияевке телефон ұстап, ішімдік ішіп, тұрақты түрде туыстарымен жүздесуге мүмкіндік жасалыпты. Тіпті құпия кездесулерді ұйымдастырылып жүріпті. Бір сөзбен Ермегияев камераны 5 жұлдызды қонақ үй бөлмесіне айналдырған. Еске салсақ, Экспо Астана 2017 ұлттық компаниясының бұрынғы басшысы 2016 жылы 14 жылға сотталған болатын. Ол көрме құрылысына бөлінген мемлекет қаржысының 5 миллиард 901 миллион 445 мың теңгесін жымқырған. Жалғастырамыз. Жең ұшынан жалғасқан жемқорлықты азайту үшін елімізде мемлекеттік сатып алу және квазимемлекеттік сектор субъектілерін реттейтін жаңа орган құрылады. Бұл турасында бүгін мәжілісте заң жобасын таныстырған қаржы министрі Әлихан Смайлов мәлімдеді. Оның айтуынша, жаңа орган қаржы министрлігінің құрамында болып, сатып алулар кезінде Самұрық қазынадан басқа мемлекеттік компаниялардың жұмысын тұтас бақылай алады. Ал депутаттар болса, демпингтік бағаларды жойып, тек отандық өндірушіні қолдау қажеттігіне тоқталды. Толығырақ тілші тарқатады. Мемлекеттік сатып алу енді қаржы министрлігінің құзыретінде. Министр Әлихан Смайлов жаңа орган жемқорлықтың алдын алады деді. Өйткені соңғы бір жылда дәл осы сатып алулар саласында қылмыс 2 есе өскен. Осыны есепке алған ол конкурстық талаптарды күшейтпек. Оған қоса енді квазисектордан шикілік шықса, әкімшілік жауапкершілікке тарту көзделуде. Енді біз квазимемлекеттік сферасында да сол жауапкершілікті күшейтсек деген ойдамыз. Сондықтан неге десеңіз, ол жердегі сатып алу көлемі өте үлкен. Мемлекеттік сатып алу көлемінен де 2 есе үлкен сфера. Сондықтан ол жерде бәрін тәртіпке келтіріп жауапкершілікті күшейтуіміз керек. Сатып алу саласындағы тағы бір өзгеріс демпинг бағаға қатысты. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин мектеп оқушылары мен әскери қызметшілер тамақтандыру жағы төмендеп кеткеніне тоқталды. Қазіргі тәжірибе көрсеткендей, бір қатар ауруханаларда, мектептерде осы демпинг бағамен алынған тамақтарда ешқандай сапа жоқ. Ертен осы әскери мекемелерде осындай жағдай болу да мүмкін. Сондықтан оны біз дұрыстап қарауымыз керек. Жаңа айтқандай, осы мекемелерде, мектептерде, ауруханаларда, әскери орындарда ешқашан демпинг бағаны қолдауға болмайды. Мәжіліс төрағасының бұл пікірін министр де құптап отыр. Бұл сферада, яғни тамақтандыру аясында демпинг болмау керек. Неге десеңіз, қатты демпинг болса, онда ол тамақтың ешқандай сапасы болмайды. Демпинг болмау керек. Біріншіден, екіншіден, тамақтандыру кезінде барлық тиісті сапаға қатысты стандарттар, талаптар
сақтану керек. Министр мемлекеттік сатып алу саласындағы негізгі үш проблеманы атады. Оның біріншісі сатып алу рәсімдерінің шамадан тыс реттелгені. Екіншіден сатып алуға қатысушылардың біліктілігінің төмендігі және бір көзде сатып алу үлесінің тым көптігі. Сонымен қатар ведомство басшысы бюджеттің төртінші деңгейін енгізу аясында ауыл әкімдері үшін бір көзден сатып алудың шекті сомасы 3000 айлық есептік көрсеткішке дейін өсетінін жеткізді. Ал депутат Азат Перуашев болса, дәл осы сатып алуға кіретін отандық өнімді қолдауға келгенде құлықсыздық танытып келеміз деді. Үкімет біздің отандық өндірушілерімізді міндетті түрде қолдау керек. Оларға өзіміздің кәсіпкерлерімізге, өзіміздің бизнестерімізге де міндетті түрде артықшылық беру керек, преференция болу керек. Біз үш түрі ұсындық. Бірақ өкінішке қарай біз ұсынған Ақжол атынан ұсынған ұсыныстарды осы жұмыс тобы үкіметтің қарастыруына жіберді. Ал мен алдында білемін, үкімет оны қолдай алмайды. Екі мақсатымыз бар. Жемқорлықты азайтуына, оны жоққа шығара алмаймыз, бірақ азайту, иә, және отандық өндірушілерімізді қорғау. Енді жаңа заңға сай бірнеше сатып алуларды бір ірі лотқа біріктіру көзделуде. Бұл сатып алуды стандарттауға және бизнестің өндірістік қуатын ауқымды көлемде жүктеуге мүмкіндік береді, деді Әлихан Смайылов. Заң жобасында көрсетілгендей орталық сатып алу қызметін жетілдіру мәселесі де ескерілген. Ал орталық сатып алу қызметін министрлік бақылайтын болады. Еркін Шәкірұлы, Виктор Джигрис, Атамекен, Бизнес арнасы. Жалғастырамыз. Депозиттерді кепілдендіру қоры депозит шартын бұзғандарға айыппұл салу мәселесіне қатысты түсініктеме берді. Санкция негізінен жинақты салымдарға қарастырылған. Мысалы, 2 жылға 13,15%-мен ашылған жинақтық салымнан кезгілген уақытта ақша шешуге болмайды. Ал егер түгелдей жабатын болса, онда сыйақыдан мүлде қағылады. Шұғыл депозитті жапқан салымшы сыйақының 50%-ын ғана ала алады. Айтайық, 12%-мен ашылған 100 мың теңгелік депозиттен бір жылда 12 мың теңге түсу керек. Егер 10 айдан кейін жабылса, онда сыйақы ретінде жиналған 10 мың теңгенің жартысы айыппұл ретінде ұсталады. Қазақстандықтар үшін ең тиімді депозит шұғыл емес салым болуы мүмкін, яғни салымшы қалаған уақытта жаба алады. Бірақ пайыздық мөлшерлемесі төмен, яғни 10,15%-ды ғана құрайды. Мамандардың айтуынша, 1 қазанға дейінгі ашылған депозиттердің шарты сол қалпында қалады, ал егер создыратын болса, шарттары өзгереді. Несрочный вклад предусматривает снятие денег в любой момент. Шұғыл емес депозитті кез келген уақытта шешіп алуға болады. Алайда жинақтық салымды шешу үшін келісім шартты бұзу керек болады. Өйткені бұл депозитте мерзімнен бұрын бөлшектеп шешу қарастырылмаған. Бөліктеп алу тек шұғыл және шұғыл емес депозиттерде бар. Ал шұғыл депозитті уақытынан бұрын шешіп алатын болсаңыз, онда сыйақының жартысы қайтарылмайды. Жарнамасын жұртқа көрсеткен кәсіпкер жауапкершілікке тартылады. Қала құрылысы және сәулет басқармасы бүгін осындай мәлімдеме жасады. Құзырлылардың берген статистикасына жүгінсек, алып шаһар Алматыдағы нысандарда орналасқан жарнамалардың тең жартысы заңға қайшы. Қазір қалада 16 мыңнан астам орынның сыртқы жарнамасы айқайлап тұр. Яғни 8 мыңға жуық кәсіпкер кәсіптерін заңсыз дөңгелетіп келеді. Жауаптылардың айтуынша, кез келген нысанның тек атауы ғана тұруы міндетті. Тек жанар жағармай, валюта айырбастау бекеттері және қала бойынша көшелерді ілінетін афишаларға ғана рұқсат беріледі. Өзге ашық және жасырын жарнамаларға жол жоқ. Әзірге қала бойынша барлық кәсіпкерлерге ескертулер жасалуда. Ал белгілі уақыт өткеннен кейін жарнамаларын жоғалтпаса, 10 айлық есептік көрсеткіш немесе одан жоғары сома көлемінде айыппұл салынады. Сыртқы жарнамаға рұқсат алу Алматы қаласында бүгінгі таңда мемлекеттік қызмет болып табылмайды. Алайда Қазақстан басқа аймақтарында ол мемлекеттік қызмет. Егер де бұл қызмет ЕГОВ сайты арқылы жасалатын болса, кәсіпкерлердің жұмысы оңайырақ болатын еді. Елімізде ескі көлік иелері үшін ақылы жолдармен жүру құны қымбаттай түседі. Анығын айтқанда, кімде-кімнің көлігі Евро 4 стандарттарына сай келмесе, ақылы жолдарда жүрген үшін әдеттегіден 20-30%-ке артық төлем жасайды. Мұндай ақпаратты Қазавтожол ұлттық компаниясы таратуда. Жаңа ереже 2020-2021 жылдар аралығында күшіне енетін болды. Компания өкілдерінің сөзінше, көліктердің экологиялық санаты Ішкі істер министрлігінің деректер базасы арқылы анықталады. Ал қозғалтқышы бензиннен газға ауыстырылған және электр қуатымен жүретін көліктер үшін тариф бұрынғысынша қала бермек. Естеріңізге салайық, осы жылдың қарашасында еліміз бойынша 3 ақылы жол пайдалануға берілмек.
Қымбатшылық жайлаған қазіргі кезде күн санап көтерілген бағаға бүгінде көз үйренді. Мәселен, солтүстік Қазақстан облысында дизель отынның бағасы тағы шарықтады. Бұған дейін жанар-жағармай құю станцияларында 1 литрі 200 теңгеден сатылған солярка бүгін 210 теңгеге бірақ шарықтады. Әлбетте, бұл қымбатшылықтың көктемгі және күзгі дала жұмыстары кезінде берілетін жеңілдетілген дизель отынның бағасына қатысы жоқ. Фермерлер ол солярканы литрі 172 теңгеден алады. Бағаның осындай қызу жұмыс кезінде көтерілуі шаруаларға таңсық емес. Себебі бұл жерде дизель отынын тасымалдаушылардың дәурені жүріп тұр. Отынды Атырау мен Павлодар зауыттарына тасымалдайтын көршілес Ресейдің де әсері бар. Жиын терімнің қызған шағында тасымалдаушы операторлар солярканы барынша көп көлемде сатып алуға тырысады. Для нашей области выделен. Егіс алқабының 87% жиналды. Әйтсе де синоптиктер тағы да жаңбыр болады деп отыр. Осы ретте фермерлерге астықтарын кептіріп алу үшін республикадан тағы 14 мың тонна солярка берілетін болды. Бұл жолғы жеңілдетілген дизель отынының қандай бағада келетін әзірге белгісіз. Астаналық зейнеткерлерге көмір алу үшін әлеуметтік көмек беріледі. Жеңілдік сондай-ақ мүгедектер мен мүмкіндігі шектеулі балалары барларға да жасалады. Астана қаласы әкімдігінің ресми сайтында жарияланған ақпаратқа сүйенсек, өтемақы жан басына шаққандағы табысы ең төмен күнкөріс деңгейінен аспайтын отбасыларға жеке тұрғын үйде тұратындарға қарастырылған. Қатты отынға берілетін әлеуметтік көмектің мөлшері жылыту маусымына 8 айлық есептік көрсеткіш көлемінде жүргізіледі. Ол шамамен 19 мың теңге. Өтемақыны алу үшін қазанның 15-нен сәуірдің 30 аралығында Астана қаласының жұмыспен қамту, еңбек және әлеуметтік қорғау басқармасына тиісті құжаттар өткізу қажет. Бүгін Қазақмыс корпорациясы шетелдің маңдайалды геомеханика саласының мамандарын арнайы шақырып, Астанада халықаралық конференция ұйымдастырды. Алқалы жиында өткізудегі мақсат жезқазған кен орнының жұмысын тиімді және қауіпсіз жүргізуде тәжірибе алмасу. Салиқалы сарапшылардың пікірін тілшіміз Кәусар Аяпбергенқызы тыңдап келді. Жезқазған кен орнының тарихына зер салсақ, оның кеніштерінде миллиардтан астам пайдалы қазба байлықтары өндірілген. Қордың көлемі де осындай. Алайда тау жыныстарының қалыңдығын сақтап қалу үшін қордағы кенді сол күйінде қалдыруға тура келді. Оның салдарынан сақтаулы тұрған қордың 18% желге ұшты. Сондықтан Қазақмыс корпорациясы геомеханиктер мен ғалымдарды жинап, экологияға зиян тигізбейтіндей тиімді өндірісті ұйымдастыруға бет бұрды. Жезқазған кен орнының қоры туралы айтатын болса, қазіргі таңда 1 миллиард тонна кен байытылды. Тағы миллиардын шығарып алу керек. Біз Жезқазған кен орнының алдағы уақытта да жұмыс істегенін қалаймыз. Бұдан бөлек әлеуметтік инфрақұрылымсында маңызды мәселеде тілге тиек етілді. Яғни жергілікті халық пен корпорация қызметкерлеріне жағдай жасауда назардан тыс қалмайды. Осыған орай Қазақмыс өндірістік аймақтағыларды баспанамен жарылқамақ, тұрғын үйлер тұрғызу үшін қомақты қаражат жұмсалған. Очень надеемся на помощь. Шетелдік әріптестердің көмегі тиеді деген ойдамыз. Себебі келісіп пішкен тон келте болмайды деген бар. Біз көптеген шақырту жібердік. Бүгінгі конференцияға келгендер біздің ниетімізді қабыл алғандар. Айта кету керек, 100 жылда жұмыс жасалды. Дұрыста бұрыста техникалық шешімдер қабылданды. Солардың ішінде алға жетелегені де кейінге тартқандары да кездеседі. Дегенмен қолымыздағы бар осы. Енді Қазақмыс корпорациясы Жезқазған кенішінің бірегейлігін сақтауға әрі тау жыныстарының білінуін бір жола шешуге мүмкіндік беретін жұмыс жүйесін қолға алуды көздеп отыр. Ұйымдастырушылар конференция барысында өнеркәсіптің күн тәртібінде тұрған мәселелерінің шешу жолдары ұсынылады деген сенімде. Кәусар Аяпбергенқызы, Диана Төкенова, Азиз Саттиев, Атамекен бизнес арнасы. Ғаламтордағы сайтымыз abctv.kz, әлеуметтік желілерде ресми парақшаларымыз бар. Кіріп оқи жүріңіз. Әзірге айтарымыз осы. Аман саулықта дидарласқанша.